Сізді қарыздан алып шығатын бір дұғаны үйретейін бе? Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бір күні намаздан тыс уақытында мешітке кіріп келеді. Мешітке кіріп келсе, мешіттің ішінде ансарлардан болған Абу Умама деген сахабаны көріп қалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әлгі сахабаның жанына келіп: "Уа Абу Умама, сен бұл жерде не істеп отырсың?" дейді. Абу Умама: "Уа Алланың елшісі, қарызға белшесінен батып, қайғырып отырмын" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: "Уа Абу Умама, уайымнан, қайғы қасіреттен, қарыздан алып шығатын бір дұғаны саған үйретейін бе" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мына бір дұғаны үйреткен екен: "Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хузни, ва аузу бика минал аджзи вал касали, ва аузу бика минал жубни вал бухли, ва аузу бика мин галабати дайни ва қахри рижа". Ва Аллахым, мені уайымнан,